Ал еліміздегі мектеп оқушылары қатеге толы оқулықпен сауат ашуда. Тіпті қарағылды қақ жарған қазақтың үш бие Қазыбек, Әйтеке мен Төлебей туралы мәліметтер қате жазылыпты. Тілшіміз Жанар Жолтаева сапасысын көтермейтін оқулықтармен танысып, ішіндегі мазмұнын салыстырып келген еді. 11-ші сыныпта оқитын Көркемжан Байқоңыров әжесімен бірге ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалып жүр. Жеткінші қалаулы пән ретінде тарихты таңдаған екен. Алайда тағдыры тестінің балына байланған бала оқулықтардағы өрескел олқылықтарға тап болған екен. 3-ші сыныптың оқулығында Әйтеке 1663 жылы туған, ал тарихи тұлғаларда 1644 жылы туған. 5-ші сыныптың оқулығында 1644 жылы туған. Ал 8-ші сыныптың оқулығында 1681 жылы туған да 1766 жылы қайтыс болған. Ал қалған кітаптарда Әйтеке 1700 жылы қайтыс болған. Оқушының түсінігін бұрмалап, оң қайтара жаңылған оқылықтың бірі ауызекі дерек негізінде сақалы төсіне дейін жететіндей бейнеленген Әйтеке биді 33 жасында бақилық болды деп көрсетіпті. Қазақтың өзге билерінің де туған жылдары әртүрлі. Көп емес қой, көп емес, көп болса айтар еді. Ей, бір жерінен бірді қате кетіп қалған айландырған үш бидің туған. Бұл өте деген жауапкершіліксіз деген сөз. Сол кітапты оқып шықты, сонда тест тапсырады ғой. Сонда бұның ішінің бәрі қате болса, сонда біз осы оққа не істедік? Сонда мен не оқыттым? Менің немерем не оқыды? Сонда не түсінді? 10 жылдан астам уақыт Алматыдағы білім беру басқармасының бастығы қызметін атқарған қазірде парламент депутаты Гүлмира Ісімбаева да мектеп оқулықтарында бірізділік жоқ екендігін айтып отыр. Когда обучение проходит по учебникам одного образца, а тесты для ЕНТ могут быть составлены по другим, что начастую, с чем начастую на практике и сталкиваются. Десе де елдің сұранысы мен мұқтажын өте алмаса да баспалар пайдаға молынан кенеліп ағып отыр. Я не представляю, какой тираж этих учебников, сколько на них потрачено бумаги. Осылайша сырты бүтін, іші түтін бұрмаланған деректерге толы оқулықтардан жалыққан оқушылар сынақ сағаты түскенде қай автордың жазбасына сенерін білмейді ал. Жанар Жолтаева, Думан Сүлейменов, Информбюро 1-ші арна, Алматыдан.